Жалпы 10 күндік туралы. Неге 10 күндікке біз қатты мән береміз? Себебі біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед, Алланың сәлем болсын ол кісіге, Рамазанның соңғы 10 күні кірген кезде өзінің отбасынан бастап барлығын, яғни құлшылыққа құлшындырып, түнгі намаздарға тұрғызып, ерекше мән берген екен. Өзі мешітке кіріп, мына иктикаф дейміз ғой, жаңағы оқшаулану. Өзіңді кішкене мына дүние тіршілігінен басқасынан бір сәл болса да кідіріс жасап, жүрегіңді жаратқанмен байлау. Алла Тағалаға ерекше жақындау. Құран Кәрімде Алла айтады, шырасында Алланы еске алған жүректер, олар былай жүзім құсап, салбырап, рахаттанып, жайтабат дейді да, ондай жүректер. Сондықтан Алла Тағаланы көп зікір ететін, Алланы пікір ететін, Аллаға шүкір ететін бір ұлы мүмкіншілік та.